қазақ халқының асыл қазынасы. Ежелгі заманнан бері аң аулау өте шебер кәсіп болып саналады. Оны әркім игере алмаған. Санатты бүркіттер туралы түрлі аңыздар айтылып, халық арасында оны биікке самғаудың символына балады. Бүркіттен аң аулау кәсібі атадан балаға дарып, ұрпақтар сабақтастығымен ұштасты. Жасөспірімге сыйға тартылған аңшы батыл, күшті жігітке айналу тілегі деп есептелді. Әлемдік бренд ретінде құстар мен аң аулау Қазақстанның шығысында насихатталуда. Моңғолиядан, Қытайдан, Қырғызстаннан және Ресейден келген тұқым қуалайтын бүркіттердің назары осы аймаққа аударылды. Шығыс Қазақстан Ұлан ауданының тауларындағы алғашқы қар мен шығыс салбурына халықаралық фестивалі ежелгі дәстүрлерді сақтаушыларды жинады. Бүркіттер ежелгі дәстүрлерді сақтаушылар. Олар тіптен қола дәуіріндегі петроглифтерде көрсетілген. Шын мәнінде қазақ халқы жоғары шеберлікке ие жабайы қауырсынды жыртқышты қол құйрықты. Бүркіттер өту оңай шаруа емес. Өсіп келе жатқан балапан өзінің мінезін көрсетуге тырысты. Бүркіт өзінің жаттықтырушысына ауыр жарақат алып шабуыл жасаған жағдайлар да болды. Мақтаншақ құсты адам командаларын орындауға үйрету үшін бір айдан астам шыдамдылық қажет. Бірақ құсбек айтқандай жақсы дайындалған бүркіт қасқыр мен ал айла тәсілмен түркімен жылдамдыққа жете алады. Бадауи әкеле Қуатбек Моңғолиядан шыққан құсбегі. Аң аулау оған атасы мен әкесінен дарыған. Құстармен аң аулаудың даналығы әдетте 8 жастан бастап үйретіледі дейді. Ұлдар өте мұқият таңдалады. Барлығы маңызды. Мінезі де жануарларға деген сүйіспеншілігі де аңшының толқуыда. Бүркітшілер сайысы болады деген атамекенде соған шақыру көргесін келдім. Балаларымызды енді 8-ден кейін өзінің неменесіне ынталысына сәйкес баулаймыз, үйретеміз. Бір қызығы қанатты жыртқыштардың алуан түрлігінің ішінде бүркіт қазақтар арасында ерекше құрметке ие болды. Халық оны жоғары эпитеттермен марапаттағаны кездейсоқ емес. Аспан биігінің иесі, аспанның сүйіктісі, құстардың патшасы, құстардың ханы. Мен оны Құдайдың өзі халыққа берген құсы деп құрметтедім. Егер сұңқарлармен аң аулау көптеген елдерде, соның ішінде еуропалық елдерде кең таралған болса, онда бүркіттермен аң аулау тек қазақтың ұлттық дәстүрі болып табылады. Өткеннен бүгінгіні байланыстыратын ерекше адамдар. Шығыс қазақстан бүркіт дәстүрімен танымал. Ежелгі аңыздарға сәйкес найман бүркітінен шыққан кенеуге тиесілі сары құс қызыл бүркітті түйіктерді қасқырларды және маралдарды алады. Табиғаттың өзі аң аулау құстармен аң аулауға батасын берді. Қарбұғатай тауларының басында қауырсынды жыртқыштар ұя салды. Сұңқарлар да дала бүркіттері. Оларға қолға үйреткендер сәттіліктер жайлы өмір сүруге мәжбүр болды. Шыбыр бүркіт үйі өрінбей тұрады. Селе бұл один бүркітші. Ауылда бүркітпен үлкен бүркіт ұлыңқарат болды, ол атына мініп кетіп қалды. Ол сондай мақтанышпен атқа мінді. Ұлттық дәстүрлер қайта жандануда. Балалардың жүргеніне қуаныштымын, өйткені олар ұлттық қазынамызды дәріптеп дамытатын буын. Этноауыл фестивалінің қонақтарына ұлттық тағамдар ұсынылып, рецепттермен жомарттықпен бөлісті. Жиналған көшпенділер әлеміне енгендей болды. Я заметил сразу на входе есть небольшая птичка. Мұнда келгенде бірден үлкен құсты көрдім. Оның қырағылығы аңға шыққан уақытта оған үлкен көмек беретініне сенімдімін. Өз басым осы сайыста жеңіске жететін бүркітті көрдім деген ойдамын. Бүгін сайыста оған жанкүйер боламын. Я очень сильно люблю собак. Мен иттерді өте жақсы көремін. Мен оларды еркелетіп суретке түсірдім. Өте әсерлі. Мы любим все этническое. Біз этникалық барлық нәрсені жақсы көреміз. Саяхаттаймыз және ондағы фестивальге барамыз. Өйткені олар халықтың жаны. Тарих ата-бабаларымыздан алған құнды нәрсе. Мерекеге театр және кино әртісі Евгений Сыркиндер келді. Театр және кино әртісі Евгений Сыркин өзінің алғаш рет өткізген фестиваліне ғана емес, Шығыс Қазақстанның табиғаты мен сұлулығына да тәнті болғанын айтты. Я нахожусь в предвкушении. Мен күтудемін. Бұл 300 жыл бұрынғы әлемді суға батырумен бірдей. Мұндай фестивальдер халықтардың мәдениетін жақындастырады, ашады деп сенемін. Мен бұл мақтанша құсты қолымда ұстайтында сендім. Мен өзімді бір сәтке де бүркітші сияқты сезінемін. Маған сеніп суреттеріңді көрсеткенде менде жарты театр бар екенін білдім. Қазірдің өзінде осында келуді армандайды және сіз бұның бәрін белсенді түрде насихаттауыңыз керек. Бұл табысқа жетеді. Құстардың шынайы бағасын Моңғолиядан келген бүркітші Шығыс Салбурына фестивалінің қатысушысы Айшолпан Нұрғайып біледі. Оның тарихы Еуропада белгілі, ал Шығыста ол қолөнер ретінде аң аулайтын құстардың елшісі. Жас бүркітшілерге шеберлік сыныбын жүргізді.
Айтпақша, Қазақстан азаматтығын алу және тарихи отанына оралу туралы ойланады. 13 жасар Айшолпан өзінің алғашқы балапанын ұядан арқанмен жұлып алып, құсты 15 метр биіктіктен кіргізіп өміріне қауіп төндірді. Өте қуаныштымын, жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Бұл мен үшін өте мақтан тұтарлық нәрсе, себебі біздің қазақ салт-дәстүрімізді осылай дәріптеп дамытып жатқанына өте қуаныштымын. Және де осы жылы көптеген шетелден туристтер де келіпті. Ары қарай жоғары деңгейде бұдан да жақсы өтеді дегенге сенімдімін. Құстың сайманын айтсақ, мынау томаға міне балақпау дейді, міне қолбақ, бұлай пиялай дейді қазақша айтқанда. Мынау балдақ, бүркіт балдақ. Қол талмау үшін аттың балдағы бөлек болады. Мына жем қап төтегімен міне белде. Мына жерде міне пышағымен жүреді. Қауырсынды қатысушылар үшін лақап атқа дейін бәрі маңызды. Мысалы, Руслан Абдуловтың үй жануарлары екі есімге ие. Біріншісі Самғай, ата-бабалар дәстүріне құрмет, ал екіншісі өте заманауи. Второе имя уже это конкретно психологическое. Екіншісі әдетте құстың психологиялық бейнесі. Мэри Поппинс кейде бекке ұшып кетеді, бірақ қайтып оралады, кейде жеңеді. Қауырсынды аңшы иесі үшін қоян мен түлкіні ғана емес, тіпті қасқыр мен елікті де ала алады. Бүгінгі таңда Қазақстанның шығысында аң аулайтын құстар мен аң аулаудың барлық түрлері дамып келеді және бұл оның бірегейлігі. Облыстың Ұлан ауданында халықаралық бүркіт фестивалі 3-ші жыл өткізілуде. Бұл аң аулау маусымының ашылуы ғана емес, ғасырлық дәстүрлерге саяхат. Ең маңызды нәрсе бұл көне заманнан келетін қазақтың салт-дәстүрі деп айтуға болады, қазақтың өмірі деп айту керек. Мен бағанадан бері айтып отырмын, ата-бабаларымыз осыдан 1000 жыл бұрын осы құстармен, осы иттермен аңға шыққан, өмір сүрген бірге. Сондықтан сол біздің ата-бабаларымыз не сезген сезімді бүгінгі күні бізде осындай мүмкіндік бар. Шығыс Салбурыны 2023 фестиваліне 100-ден астам бүркіт жиналды. Бұл тек бастамасы. Еліміздің шығысында мұндай фестивальдер ұлттық дәстүрлер аймақ ретінде де, жалпы ел ретінде де бренд мәртебесін беретініне сенімдіміз.